Рамазан, Куран айы. Ол айда мусулмандар Куран окууга ерекше мән берет. Басынан аягына дейин окуп, хатым кылат. Рамазанда Куран окуу өзүбүзгө жеңил болуу үчүн азырдан баштап Куран сүрөлөрүн көп окуй баштауыбыз кажет. Әсіресе Шағбан айында Куранга арнайы уақыт бөлсек кубаку. Куран окууда дайындалуубуз керек. Ол үчүн биз осы касиетті Куранды осы арабтың тілінде, яғни бисмиллахиррахманиррахим деп жазылған болса, соны сол күйінде оқи алатындай дәрежеде болсақ, нұр үстіне нұр болады. Және осы дайындықтардың бірін айтатын болсақ, бұл нәпсі деген тәрбиелеу ай. Сол нәпсі деген Алла адамның жаратқан екінші бір ағзасы деп айтуымыз керек. Ол кетпейді екен. Біз жақсылап тұрып, азан шақырай, айқайлап тұрып, дауыстайық. Немесе бар мүмкіндігімізді салып Құран оқиық, бірақ ол өзімізден бірге болады. Арқашан жаман ойды, жаңағы кейбір дұрыс емес пікірлерді салып отырады ол нәпсі. Сол үшін осы Рамазан айында ең бірінші осы ораза ұстау нәпсін тәрбиелейді екен. Өз қалпына келтіреді екен. Қазірден бастап мескендерді тамақтандыруға, ораза тұтушылардың аузын аштыруға бойымызды үйретсек жақсы. Мәселен, түскі асты молырақ әзірлеп, артығын апарып пақырлар мен мискіндерге таратып жіберейік. Қазір тоқ болса, ертең аш отыратын отбасылар көп. Дәл қазір төңірегіміздегі кедей кепшіктерге көмектесейік. Сонда Рамазан айында мұқтаждарға деген мейіріміміз одан әрі арта түседі. Екінші мәселе садақа беру. Пайғамбарымыз сасын хадисінде келтіреді. Өздерінің артылғандарында, адамзат болып артылғандарында садақа етіп беріңдер. Әлбетте сендерге үшін хайырлы болады дейді. Ал керісінше сараңдық танытсаңдар, ондай болатын болса, ол сендерге сор болады дейді. Демек бұл беру мәселесінде Иблис және нәпсі 70 түрлі айла ойлап табады екен. Айла ойлап табады. Ол деген сөз, бір нәрсені берейін деп жатсаңыз, сізге қиындық тудырып тартады. Әрі ақшаң әрі ғой, я болмаса сен бермесең де басқа біреу береді ғой деген секілді осындай ойлар тастайды. Сол үшін осы 70 айладан өткен адам ғана садақасын көмегін жәрдем бере алады екен. Ораза тұтуға дайындық жасау. Рамазанның алғашқы күндеріндегі ораза ағзаңызға ауыр тиюі мүмкін. Сондықтан қазірден бастап оразаны көбірек тұтқанымыз жөн. Мәселен, бір күн тұтсақ, 2-3 күн аузымызды ашық ұстасақ болады. Тіпті Шағбан күндерінің көпшілігін оразамен өткізсек те болады. Өйткені Рамазанға жақындаған сайын пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Ораза тұтуды жиілететін болған. Осы Шағбан айы да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көп ораза ұстаған. Сонымен бірге бұл Шағбан айының артықшылықтарының бірі көп ораза ұстаудың. Рамазан айына деген дайындық, әзірлік. Бір адамның өмірінің өзі бір дайындық. Бала сәби дүниеге келген кезде оны ертеңгі өміріне қайратты болсын деп, денсаулығы мығым болсын деп, оған жақсы тамақ береді шамасы келгенше, оны мәпелейді, оған суық өткізбейді, оны қарайды. Ал енді ол сәбилік шағынан өткеннен кейін оны өмірге дайында болған спортқа береді, білімін береді. Ал енді сол дайындықпен ол сәбидің өзі ертеңгі өміріне бір құрыштай болып шынығып, өміріне, өз өміріне өзі кіріседі. Құлшылықпен сондай бір білім алу жолында, сондай бір намаз жолында, сондай бір жасаған ізгі амалдарымыз жолында өткерсек, иншалла бәрімізге Алла Тағала сауаптарымызды үлкен дәрежеде қасиетті үш айдың барлығын жағағы түнгі намазы болсын, күндізгі намазы болсын, құлшылығы болсын, оразасы болсын, барлығы сауаптары үлкен дәрежеде. Сол үшін енді қасиетті Рамазан айына жетуімізді Алла баршамызға нәсіп етсін. Алла Тағала әрбір жағағы қиналған пендесіне жеңілдіктерін берсін, ауруы бар пенделеріне шипасын берсін. Баршамыздың дұға тілектерімізді қабыл етсін. Қазірден бастап тамақты аз жеуде Рамазан айына ең жақсы дайындық. Рамазанға қадам басқан кезімізде аранымыз ашылып тұрмауы керек.
ораза айына тойынып кіру біздің 30 күнгі құлшылығымызға кері әсерін тигізуі мүмкін. Қазірден бастап тамақтану уақытын азайта бергенімізше, нәпсімізді осылай алдап қояйық. Немесе ауыр тамақтарды мүлдем тоқтатып, көкөніс пен жеміс-жидекті көбірек қолдансақ, ол да жақсы. Сонда Рамазанға жеңіл кіреміз, ұйқымыз да азайып, санамыз да сергей түседі.